Қостанай облысында жылу құрылғыларын ауыстыру ісі қолға алынды. Себебі 30 жылға жоқ жұмыс істеген жылу желілерінің 70% тозған. Дәуренбек Әбдібек өңірдің қысқа дайындығын біліп келді. Бұл нысан Таран ауданындағы ең ірі жылу орталығы. 43 адам еңбек етеді. Жылына 9000 тонна көмір жағылады. Тобыл кентіндегі барлық көп қабатты үйлер мен әлеуметтік және әкімшілік ғимараттарға жылу береді. Орталықты кезекті маусымға дайындау үшін биыл бюджеттен 20 миллион теңге бөлінді. Бұл қаржыға ескірген құрылғылар жөнделіп, жаңа жабдықтар сатылып алынды. Жылу орталығындағы әбден тозығы жеткен жабдықтардың бірі су сақтайтын мына бөшке. Оның пайдалануға берілгеніне 27 жыл болған. Осынша уақыт ішінде әбден шіріп, шұрық тесік болған ыдыс биыл алмастырылып, орнына жаңасы қойылды. Сонымен бұл орталық биыл мүлтіксіз қызмет атқаруға дайын, әйтсе де кем кетігі көп, күрделі жөндеуге мұқтаж. Алдымен барлық бу қазандықтарын ауыстыруға жет, себебі олардың қызмет ету мерзімі өтті. Сондай ақ орталықтың ғимараты да ескірген, жөнделуі тиіс. Әсіресе төбесі тозып тұр. Соңғы жылдар Қостанай облысында ірілі ұсақты 109 бу қазандығы күрделі жөндеуден өтіпті. Биылғы жылда аймақтағы жылу жүйесін жаңа маусымға дайындау үшін 10 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған. Жалпы инженерлік желінің 70% тозғанмен жылдағы жөндеу жұмыстары қыстан қысылмай шығуға мүмкіндік береді. Правил графиков ежегодно проходит все эти. Кестеге сәйкес жыл сайын әр жылу беру нысаны тыңғылықты жөндеуден өтеді. Себебі олардың жұмысқа жарамдылығы туралы құжат алу үшін бәрі де талапқа сай келуі тиіс. Сондықтан қандай да бір ақау табылса, ол бірден есепке алынып, қалыпқа келтіріледі. Осылайша коммуналдық сала мамандары қыста қапы қалмауға мықтап қамдандық деп отыр. Барлық елді мекендерге қажетті мазут пен газ, көмірдің көлемі белгіленіп, оның бәрі тиісті орындарына белгіленген кесте бойынша жеткізіледі. Жоспар бойынша жылу беру облыста қазан айынан басталады. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.